Қазақстандағы халықтың ынтымақтастығы мен бірлігі елдің бәсекеге қабілеттілігінің негізгі тірегі. Бұл туралы Женевада біздің телеарнаға арнай сұхбат берген дүниежүзілік сауда ұйымының жаңа елдерді қабылдау жөніндегі бөлімнің директоры Чиду Асакве мәлімдеді. Бүкіл Евразия аймағындағы бейбітшілік пен тұрақтылықты қамтамасыз етіп отырған Қазақстанның қуаты мықты, беделі жоғары. Бұл қазақ экономикасы мен халықтың әл-ауқатын арттыратыны айқын, дейді ол. Сайлауды биылғы жылы өткізу туралы шешімнің халық арасында кең қолдауға ие болуы осының айғағы. Біз елдегі инфрақұрылымды, білім беру саласын, инвестициялар мен шағын және орта бизнесті қолдауға бағытталған нұрлы жол және экономикалық бағдарламасын көріп отырмыз. Және біз осындай маңызды шешім қабылдай отырып, Қазақстан экономикалық дағдарыс пен қауіптерді жеңе алады деп сенеміз.